Сатушымен сөйлесу. Ол үшін мен өзіме ұнаған товарды аламын. Мінекей, мына товарға біз, осы товардың салмағын білгім келіп тұр. Оған жазу үшін біз мына жердегі чат белгісін басамыз. Чат белгісіне басқаннан кейін енді салмағын сұрағымыз келіп тұр. Google переводчикке кіреміз. Салмағы қанша? Копировать етіп, әр жаққа вставить етеміз. Мінекей, жібереміз. Сізге продавец сразу жазып жіберуі мүмкін немесе біраз уақыттан кейін жазуы мүмкін. Осылай сіздер сатушыдан келе жатқан товарыңыздың, заказ беретін товарыңыздың алдын ала салмағын білуге болады.